Әлемдік медианың белді өкілдері Астанада бас қосты. Елордада бірінші Орталық Азия медиа форумы өтіп жатыр. Шарада сарапшылар өңірдегі саланы дамытудың өзекті мәселелері мен Орталық Азияда ортақ медиа кеңістік құру идеясын талқылады. Алғашқылардың бірі болып Түркияның бұрынғы президенті Абдулла Гүл сөз сөйледі. Оның айтуынша, ортақ ақпараттық кеңістік құрылатын болса, халықаралық ынтымақтастық нығая түседі. Ал мемлекеттік кеңесші Ерлан Қарин Орталық Азия елдері түрлі салада байланыстарды нығайту керек екенін атап өтті. Сонымен қатар форум қатысушыларына президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың да құттықтауын жеткізді. Биыл ағайын елдердің арасында дипломатиялық қарым-қатынас орнағанына 30 жыл толып отыр. 21-ші ғасырда Орталық Азияны бірлесе дамытуды көздейтін достық, тату көршілік және ынтымақтастық туралы шартқа қол қою рәсімінің осы мерейлі жылда басталуының зор символдық мәні бар. Стратегиялық құжат біздің жан-жақты серіктестігімізді нығайтуға тың серпін береді деп сенемін.